Elşілердің істері. Қымбатты Теофил, бірінші кітабында мен Исаның қызметіне кіріскен уақытынан бастап, көкке көтерілген күніне дейінгі аралықта не істеп, не үйреткені туралы түгел баяндадым. Ол көкке көтеріліп кетпес бұрын, өзінің таңдап алған елшілеріне киелі рухтың жетелеуімен нұсқауларын берді. Иса азапталып өлгеннен кейін, оларға көптеген сенімді дәлелдер арқылы өзінің тірі екенін ашық көрсетті. 40 күн бойы ол елшілеріне көрініп, Құдайдың патшалығы туралы тәлім беріп жүрді. Бірде Иса елшілермен дастархан басында жиналған кезде оларға былай деп бұйырды: «Иерусалимнен кетпей, әкенің өз уәдесін орындауын тосыңдар. Мен сендерге сол туралы айтқан едім ғой. Жақияның шомылдыру рәсімі сумен болатын. Ал енді біраз күнде сендер киелі рухпен шомылдырыласыңдар». Сондықтан елшілер Исаның қасында болғанда одан: «Иеміз, Израиль елінің патшалығын осы кезде қайта орнатасыз ба?» деп сұрады. Иса оларға былай деп жауап қайтарды: «Әкем өз еркімен белгілеп қойған мерзімдер мен кездерді білу сендерге бұйырмаған. Бірақ киелі рух өздеріңе қонғанда, оның құдіретін қабылдайсыңдар. Содан сендер Иерусалимде, бүкіл Яхудея мен Самария аймақтарында, және жердің шетіне дейін маған куә боласыңдар». Иса осылай деді де, олардың көзінше жоғары көтеріліп кетіп, бір бұлт оны көзден таса қылды. Олар аспанға қадала қарап тұрған кезде, кенеттен ақ киімді екі жігіт қастарында пайда болды да, оларға тіл қатып: «Уа, галилеялықтар, неменеге бұл жерден аспанға қарап тұрсыңдар? Жаңа қастарыңнан көкке көтеріліп, Құдай қабылдаған Иса көз алдарыңнан көкке қалай кетсе, тура солай қайтып келеді», деді. Содан кейін елшілер бір шақырым жердегі Зәйтүн тауы деген төбеден Иерусалимге қайта оралды. Қалаға кіргеннен кейін олар өздері қонып жүрген жоғарғы бөлмеге көтерілді. Бұлар Петр мен Жохан, Жақып пен Әндір, Филипп пен Тома, Барталмай мен Матай, Әлпей ұлы Жақып пен діншіл Шимон және Жақып ұлы Яхуда болатын. Олар бірнеше әйелдермен, Исаның шешесі Мәриям және оның інілерімен бірге ниеттес көңілмен осы жерде ұдайы Құдайға сыйынып мінәжат едетін. Сол күндердің бірінде Петр жиналған 120-дай бауырластарының ортасында тұрып былай деді: «Бауырлар, Исаны тұтқындағандарға жол көрсетуші болған Яхуда туралы киелі жазбалардағы сөз орындалуға тиістеді. Киелі рух мұны ежелде Дәуіт пайғамбар арқылы алдын ала айтқан болатын. Яхуда да біз сияқты елші болып, қызметке бірге тағайындалған еді. Бірақ ол қылмыс жасап, соның ақысына бір танап жер сатып алды. Кейін сол жерінде ет бетінен құлап, қарны жарылып, ішектері ақтарылып өлді. Бұл оқиға Иерусалим тұрғындарының бәріне мәлім болды. Сондықтан олар сатып алынған осы жерді өз тілдерінде хакелдама, яғни қанды жер, деп атады. Ал Забур жырларында мына тәрізді сөздер жазылған: тұрған мекені қаңырап бос қалсын, сонда тұратын ешкім де болмасын, және міндетін оның басқа біреу алсын. Сондықтан Иеміз Исаның қайта тірілгеніне куә болып жүрген бізге тағы бір кісі қосылуға тиісті. Бұл Иеміз бізбен бірге тұрған кезде әр дайым қасымызда жүрген, атап айтқанда, Жақия пайғамбар адамдарды теріс жолдан қайтуға шақырып, шомылдыру рәсімінен өткізген кезден бастап, Иса бізден кетіп, оны көкте Құдай қабылдап алған мезгілге дейін бізбен бірге болған азаматтардың біреуі болуы керек». Сонымен олар екі жігітті, қосымша аты Иуст Барсаба болған Жүсіпті және Матияны ұсынып, былай деп Құдайға сыйынды: «Уа, жаратқан ие, сен барлық адамдардың көңіліндегісін білесің. Сен осы елшілік қызметті мойнына алуға мына екеуінің қайсысын таңдап алғаныңды білдіре көрші. Себебі Яхуда бұл қызметтен безіп, өзіне лайықты жеріне кетті. Олар екеуіне жеребе салғанда, жеребе Матияға түсті. Осылайша ол 11 елшінің қатарына қосылды. Алғашқы өнім мейрамы келгенде, сенушілердің бәрі бірге болды. Сонда кенеттен көктен бір қатты жел соққандай шу естіліп, олар отырған бүкіл үйді алып кетті. Сенушілерге жалындай жалаңдаған тілдер көрінді де, бөлініп, әрқайсының үстіне бір-бірден қонды. Бәрі киелі рухқа кенеліп, оның өздеріне берген дарынына қарай бөтен тілдерде сөйлей бастады. Сол кезде Иерусалимде дүниенің төрт бұрышындағы әр елден келген құдайды қастерлейтін яхудилер тұратын. Осы шу естілгенде көптеген халық сол жерге жиналып, аңтарылып тұрып қалды. Себебі олардың әр біреуі тыңдағанда сенушілердің оның өз тілінде сөйлеп тұрғанын естіді. Халық қатты таң қалып, "Мұна сөйлеп жатқандардың бәрі Галилеялықтар емес пе?" десті. Бұл қалайша болыпты. Біз әр қайсымыз бұлардың өз тілдерімізді сөйлегенін естіп тұрмыз. Арамызда парттар, медиалықтар және еламдықтар бар. Месопотамия, Яхудея және Каппадокияда, Понтус пен Азия, Фрубия мен Памфулия аймақтарында, Мысырда және Ливияның көнегі жақын өлкелерінде тұратындар бар. Арамызда Римнен келген қонақтар, яхудилер және яхуди дініне кіргендер. Сондай-ақ криттіктер мен араптар да бар. Бірақ әрқайсымыз мына кісілердің Құдайдың ұлы істерін өз тілдерімізде жариялап жатқанын естіп тұрмыз. Бәрі аң-таң болып не істерін білмей бір-бірінен "Бұл нені білдіреді екен?" деп сұрасты. Ал кейбіреулері мысқылдап, "Сірә олар тәтті шарапқа тойып алған шығар" деді. Сонда Петр өзге 11 елшімен бірге орнынан тұрып, қатты дауыспен халыққа былай деп сөйлеп кетті. "Уа халайық! Яхудилер және Иерусалимде тұрып жатқан сендердің барлығын! Сендерге мұның мәнісін түсіндірейін. Сөзіме құлақ түріңдер. Бұлар сендер ойлағандай ішіп алған емес. Қазір уақыт таңертеңгі 9 ғой. Қайта ежелде Жоэл пайғамбар айтқан мына тәрізді сөздер енді орындалып жатыр. Осы заманның аяғында мен өз рухымды бүкіл адамзаттың үстіне құямын дейді Құдай. Ұл қыздарың пайғамбарлық сөз айтады. Жас жігіттерің аян, қарттарың түс көреді. Сол күндері мен тіпті құл күңдерімнің үстіне киелі рухымды төгемін. Сонда олар да пайғамбарлық сөз айтады. Мен аспанның биігінде кереметтер жасаймын. Әрі төменде жер бетінде ғажап істер істеймін. Қан, от және бұрқыраған түтін пайда болады. Жаратқан иенің ұлы да салтанатта, соты мүлгелердің алдында күн қара түнек, ай қан қызыл болады. Ал иеміздің атын атап оған сиынған әркім құтқарылады. Уа Исраилдіктер, мына сөзді тыңдаңдар. Құдай сендердің көз алдарында Назареттік Исаға зор құдірет пен кереметтер жасатқан еді. Ол солар арқылы өзінің Исаны жібергендігіне куәлік берді. Құдай бұларды Иса арқылы араларыңда істеді. Соны өздерің білесіңдер. Ал Иса Құдайдың еркімен және алдын ала білуімен құрбан етілді. Сендер оны Құдайға мойын сынбаған шетелдіктердің қолымен айқышқа шегелетіп өлтірттіңдер. Бірақ Құдай Исаны өлім тұзағынан босатып тірілтіп алды. Өйткені оның өлім құрсауында қалуы мүмкін емес болатын. Дәуіт пайғамбар ол туралы былай деген: "Ықылас ниетім әрдайым емде, оң жағымда ол маған жар боп келеді. Жағдайым шайқалмайды ешбір кезде, содан жүрегім шаттыққа толады. Мәз майрам боп тілімнен бал тамады, саған сенгенімнен тәнім тыншиды. Сен жанымды о дүниеге қимайсың, қасиетті адамыңның тәнін шірікпейсің, şın ömür yolun mağan görsetesin, köz aldığında kuvanışka bireysin. Ağayındar, men senderge babamız Davut turalı eş kaymık bay aşık aytalamın. Ol dünya salıp, meyiti kabirge koyuldu. Onun kabiri bizden elimizde künü bugünge deyin saktalıp geledi. Al Davut paygambar buldu. Jene onun tağına bir urpağın oturğızuğa, Kudaydın özüne ant etkenin bildi. Sondıqtan Davut gelişekke köz jiberip, öz urpağı Mesih'tin kayta tirilüğü turalı aldın ala aytkan bolatın. Mesih'tin canı o dünyöge kıyılmadı. Eri onun təni şirip ketmedi. Osı İsa'nı Kuday kayta tiriltip aldı. Biz bärimiz soğan küvemiz. İsa, Kudaydın kudretmen köpke göterilip, Äkeden vədeli kiyeli ruhta alğan soň, onu bizden üstümüzge kıyıp sıyladı. Bunu özlerin estip, jene körüp tursunlar. Sebebi, Davut'tun özü kökke göterilip ketken yok. Alayda ol Zaburda bulay degen koy. Jaratkan iye menin iyeme bulay dep aytkan. Men jawlarыңды tabanının astına salıp bergenimşe, otur oň jagymda. Sondıqtan bökül İsrail halkı mınanı anıq bilsin. Kuday sender ayqışqa şegeletken osı İsa'nı iyemiz jene Mesih etip tağayındadı. Халық мұны естігенде жүректері қарс айырылып, опық жеді. Олар Петр мен басқа елшілерден «Ағайындар-ау, біз енді не істеуіміз керек?» деп сұрады. Петр оларға былай деп жауап берді. «Әрқайсың, күнәлеріңнің кешірілуі үшін теріс жолдан қайтып, Иса Мәсіхтің атымен шомылдыру рәсімінен өтіңдер. Сонда сендер Құдайдың сыйын, оның киелі рухын қабылдайсыңдар. Себебі бұл уәде сендерге, балаларыңа және алыстағылардың бәріне, Құдайымыз жаратқан ие шақыратын барлығына да арналған. Петр тағы көптеген сөздермен оларға, «Мына азғын ұрпақтың арасынан шығып, Құдайдың қаһарынан құтқарылыңдар», деп жалына ескертті. Петрдің сөзін қабылдағандар шомылдыру рәсімінен өтті. Осылайша бұл күні қауымға 3000 адам қосылды. Сенушілер елшілердің беріп жүрген тәлімін, өзара қарым-қатынастарын, нан үзу рәсімін және Құдайға сыйынуды берік ұстанып, жалғастыра берді. Елдің бәрін үрей биледі. Себебі елшілер арқылы Құдайдың құдіретін көрсеткен көптеген керемет істер болып жатты. Мәсіхке сенушілердің барлығы бір тұтас қауым болып, заттарын орта ұстады. Иеліктеріндегі жер танаптары мен дүние мүліктерін сатып, содан түскен қаржыдан әркімге керегінше беріп отырды. Олар күн сайын ғибадатханада ниеттес көңілмен бірге болды. Сонымен қатар өз үйлерінде де бас қосып, нан үзу рәсімін орындап, ақ пейілмен қуана бірге тамақ ішіп отырды. Әрі Құдайды мадақтап дәріптеді. Бүкіл халық оларды ұнатты, ал иеміз күн сайын тағы басқа адамдарды құтқарып, қауымына қосып отырды. Осы күндердің бірінде Петр мен Жохан күндізгі сағат 3-те, яғни Құдайға сыйынатын мезгілде ғибадатханаға өрлеп бара жатты. Кісілер тумысынан сал болып туған бір ер адамды күн сайын ғибадатхананың көрікті қақпасының қасына көтеріп алып келіп, отырғызып қоятын. Сол жерде ол ғибадатхана ауласына енгендерден қайыр сұрайтын. Кіріп келе жатқан Петр мен Жоханды көргенде, әлгі сал адам олардан қайыр сұрады. Олар оған көз салып, Петр, «Бізге қара», деді. Сал адам екеуіне қадала қарап, бір нәрсе берер деп үміттен қалды. Бірақ Петр, «Менде күміс пен алтын жоқ. Дегенмен саған барымды берем. Назареттік Исаның атынан айтамын. Орныңнан тұрып, жүріп кет», деді де оны оң қолынан ұстап демеді. Сол сәтті-ақ оның аяғы мен тізесіне күш бітіп, ол ұшып тұрып жүріп кетті. Содан әлгі адам екі елшімен бірге ғибадатхана ауласына кіріп, әрі бері жүріп, секіріп, Құдайды мадақтаумен болды. Күллі жұрт оның жүріп кеткенін және Құдайды мадақтағанын көрді. Олар бұның ғибадатхананың көрікті қақпасының жанында отырып, қайыр сұрайтын салқ секенін танып, онымен болған оқиғаға таң қалып қатты табыршыды. Әлгі кісі Петр мен Жоханнан екі елі ажырамай қойды. Аңтан болған бүкіл жұрт солардың қасына ғибадатхананың Сүлеймен атындағы бағаналы ғимаратына жиналды. Мұны көрген Петр халыққа арнап былай сөз сөйледі. Вай, Исраилдіктер! Сендер бұған немелеге таң қалып тұрсыңдар. Мынаның жүріп кетуіне өз күшімізбен, немесе құдайшылдығымызбен себепші болғандай, бізге неге қарай қалдыңдар? Ыбрайым, Ысқақ және Жақыптың құдайы, яғни біздің ата-бабаларымыздың сиынған құдайы, өзінің қызметшісі Исаны ұлылыққа бөледі. Соны Пилат босатып жібермекші болған еді. Бірақ сендер опасыздық жасап, Пилаттың алдында одан танып бас тарттыңдар. Қасиетті және әділ кісіден бас тартып, бір қанішердің босатылуын талап еттіңдер. Ал шынайы өмірдің бастауын өлтірттіңдер. Бірақ та Құдай оны өлімнен қайта тірілтіп алды. Бұған біз куәміз. Ал енді өздерін танып көріп жүрген мына кісіге Исаның құдіреті күш қуат беріп сауықтырды. Өйткені оның есіміне сендік. Иә, Иса берген сенім сендердің көз алдарында оның денсаулығын түгелімен қалпына келтірді. Ағайындар, сендерде басшыларың да білместік істегендеріңді білемін. Ал Құдай барлық пайғамбарлардың аузымен өзі жіберетін құтқарушы Мәсіх сондай азаптар шегеді деп алдын ала жариялатқан хабарларын осылайша жүзеге асырды. Сондықтан теріс жолдан қайтыңдар. Сонда Құдай ие күнәлеріңді кешіріп, сендерге рухтарыңды жаңғыртатын мезгілді сыйлайды. Әрі өздерің үшін алдын ала тағайындаған құтқарушы Мәсіх Исаны жібереді. Барлық нәрсе қалпына келетін уақытқа дейін Құдай Мәсіхті өзіне қайтарып алды. Сол күндерде Құдай қасиетті пайғамбарларының аузымен баяғыда жариялап қойған болатын. Мұса ата-бабаларымызға былай деген еді ғой. Құдай иелерің сендерге мен сияқты бір пайғамбарды бауырларының арасынан шығарады. Соның айтқандарының бәрін тыңдаңдар. Осы пайғамбардың айтқандарын тыңдамайтын әрбір адам халқының ішінен аластатылсын. Самуилден бастап, одан кейінгі барлық пайғамбарларда осы күндер болған оқиғаларды алдын ала айтып кеткен. Сендер пайғамбарлардың ұрпағысыңдар. Құдайдың ата-бабаларыңмен жасаған келісімін мұра етесіңдер. Ол Ыбрайымға, сенің ұрпағың арқылы жер бетіндегі барлық ұлттарға ақ батам қонатын болады деген еді ғой. Сондықтан Құдай өзінің қызметшісін өлімнен тірілтіп алып, әр қайсыңды зұлымдықтарыңнан қайтарып, жарылқау мақсатында оны ең алдымен сендерге жіберді. Петр мен Жохан жиналған жұртқа әлі де сөйлеп тұрған кезде, оларға діни қызметкерлер, ғибадатхана сақшыларының басшысы және өзге садукейлер де келді. Олар екеуінің халыққа тәлім беріп, Иса өлімнен қайта тірілді деп жариялап жүргендеріне наразы болды. Содан олар Петр мен Жоханды тұтқындап, келесі күнгі таңертеңге дейін түрмеде ұстады. Себебі мезгіл кеш болып қалған еді. Петрдің уағызын тыңдағандардың көбі сенімді қабылдап, қауымдағы ер адамдардың саны 5000 шамасында болды. Келесі күні таңертең яхудилердің басшылары, рубасылары және дін мұғалімдері Иерусалимде жиналды. Бас діни қызметкер Ханна әрі Қаяфа, Жохан, Искендер және басты діни қызметкер әулетінің тағы басқа кісілері де түгел сол жерде болды. Олар екі елшіні ортаға шығарып, «Сендер мұны қандай күшпен, кімнің атынан істедіңдер?» деген сұрақ қойды. Киелі рухқа ерекше кенелген Петр оларға былай жауап берді. Халықты басқарушылар мен рубасылары, біз бүгін ол кім арқылы сауықты деп, ауруға жасаған жақсылығымыз үшін тергелмек болып жатырмыз. Ендеше бәріңіз де біліп алыңыздар. Бүкіл Исраил халқына да мәлім болсын. Сіздер айқышқа шегелетіп өлтірткен, ал Құдай өлімнен қайта тірілткен Назареттік Иса Мәсіхтің атынан мына кісі сауығып, қарсы алдарыңызда тұр. Иса, құрылысшылар, яғни сіздер менсінбей бастартқан тас. Ол енді үйдің басты іргетасына айналды. Исадан басқа ешкімде бізді Құдайдың қаһарынан құтқара алмайды. Аспан астында бізді құтқаратын басқа ешкімнің есімі адамдарға бұйырылмаған. Кеңес мүшелері Петр мен Жоханның батылдығын көріп, олардың арнайы діни даярлықтан өтпеген қарапайым адамдар екенін байқағанда таң қалды. Сондай-ақ олар екеуінің Исаның шәкірті болғанын білді. Алайда қастарында тұрған сауыққан кісіні көріп, қарсы ештеңе айта алмады. Оларға «Жоғарғы кеңестен шығыңдар!» деп бұйырды да өзара ақылдасып, мына кісілерге не істесек екен? Олар арқылы бір кереметтің жасалғаны анық. Бұл Иерусалимде тұрып жатқандардың бәріне белгілі. Онымен талас алмаймыз. Дегенмен бұл іс халыққа одан бетер тарап кетпес үшін, бұдан болай сол есімді атап ешкімге сөйлемеңдер. Олай етпеген күнде жазаға тартамыз деп қатаң тыйым салайық. Десті, әлгілерді шақырып алып, оларға Исаның атымен ешқандай уағыз айтпаңдар да, тәлім бермеңдер де деп тыйым салды. Бірақ Петр мен Жохан оларға, Құдайды емес сіздерді тыңдау, оның алдында жөн болар мекен? Мұны өздеріңіз ойлап көріңіздерші. Ал біз көріп естігендеріміз туралы үнсіз қала алмаймыз деп жауап берді. Жоғарғы кеңес болған оқиғаға бола Құдайды дәріптеп жүрген халықты ескеріп, екі елшіні жазалаудың ретін таппай, оларды қорқыта түсіп жөндеріне жіберді. Себебі көп жылғы ауруынан сауығып, кереметті басынан кешірген кісінің жасы 40-тан асып кеткен еді. Өздерін босатқаннан кейін Петр мен Жохан қауымдастарына барып, басты діни қызметкерлер мен ру басыларының өздеріне айтқандарын түгел баяндап берді. Сенушілер осыны естігенде ниеттес көңілмен Құдайға сыйынап, дауыстап былай деді. Уа, әлемнің әміршісі, көк пен жерді, теңізді және олардағы нәрселердің бәрін жаратқан сенсің. Өзіңнің қызметшің арғатамыз Дәуіттің аузымен киелі рух арқылы былай дедің. Неге халықтар жатырашуланып, ұлттар іске аспайтын жоспарлар құрып, жаратқан мен оның қойған патшасына әлемнің патшалары қарсы тұрып, әкімдер кеңесіп жатыр бірігіп. Рас, осы қалада Ирод пен Понтий Пилат өзіңе бағынбаған ұлттармен және Израильдің руларымен бірігіп, өзің патша етіп тағайындаған қасиетті қызметшің Исаға қарсы одақтасты. Алайда олардың іске асырғаны сенің құдіретті еркін алдын ала белгілеген жоспарың ғана. Ал енді уа иеміз, олардың қоқан лоқысын көріп, қолдарыңа сенің сөзіңді зор батылдықпен уағыздайтын күш бере көр. Қолыңды созып ауруларды сауықтыра көр. Қасиетті қызметшің Исаның атынан кереметтер мен ғажап істер жасап құдіретіңді көрсете көр. Олар сыйынып болғаннан кейін өздері жиналып отырған жер қозғалып кетті. Бәрі киелі рухқа кенеліп, Құдай сөзін батылдықпен уағыздады. Сенушілердің қауымы ой ниеттері бірдей шын жүректен ынтымақтас болды. Ешкім қолындағы мал мүлкін өз меншігін демей, олар барлығымен бөлісті. Елшілер иеміз Исаның қайта тірілгендігі туралы зор шүгермен куәлік берді. Осылайша олардың бәріне Құдайдың мол рақымы жауды. Араларында жоқшылық көрген ешкім болған жоқ. Себебі жері немесе үйлері барлар керек болғанда меншіктерін сатып, ақша түсіріп, оны елшілердің алдына келіп қойып отырды. Осыдан әркімге керегінше берілді. Мысалы, Леви руынан шыққан кипрлік Жүсіп есімді адам болды. Елшілер оған Барнаба, аударғанда жігерлендіруші деген қосымша ат берген еді. Барнаба өзінің меншікті егістік жерін сатып, түскен ақшаны алып келіп, елшілердің алдына қойды. Анани есімді кісімен әйелі Забира да бір меншікті жер танабын сатты. Бірақ Анани түскен ақшаның бір бөлігін жасырып алып қалып, тек қалғанын ғана елшілердің алдына апарып қойды. Бұл туралы әйелі де хабардар болды. Сонда Петр Ананиға былай деді. Анани, неге жүрегіңе шайтанды ұялатып, киелі рухты алдап, жеріңнен түскен ақшаның бір бөлігін жасырып алып қалдың? Ол сенің меншігің болып қалмайтын бет. Сатқаннан кейін де түскен ақшаға еркін ие болатын едің ғой. Неліктен жүрегіңде осылай істеуге шешім қабылдадың? Сен тек адамды емес, Құдайды да алдамақ болдың. Анани осы сөздерді естісімен құлап түсіп, жан тапсырды. Мұны естігендердің бәрін қатты үрей биледі. Жас жігіттер орындарынан тұрып, Ананидің мәйітін кебінге орап, алып шығып қабірге қойды. Шамасы 3 сағат өткенде оның әйелі сол үйге кірді. Ол не болғанын әлі білмейтін еді. Петр одан, айтшы, сендер жерді осы бағаға саттыңдар ма? Деп сұрады. Әйел, иә, сол бағаға, деп жауап берді. Сонда Петр, қалайша сендер жаратқан енің рухын алдауға бола ма деп сынауға келістіңдер? Міне, күйеуіңнің мәйітін қабірге қойғандар есіктен кіріп келе жатыр. Олар сені де алып шығады, деді. Әйел лезде Петрдің алдына құлап түсіп, жан тапсырды. Ішке кірген жас жігіттер оның өліп қалғанын көріп, алып шығып күйеуінің қасына қойды. Бүкіл сенушілер қауымын және мұны естіген басқалардың бәрінде қатты үрей биледі. Ал Еміз елшілері арқалы елшінде көп кереметтер істеп құдіретін көрсетті. Сенушілердің барлығы ниеттес көңілмен ғибадатхананың Сүлеймен атындағы бағаналы ғимаратында жиналып жүрді. Бөтендерден ешкімнің де оларды мазалауға батылы бармады. Ал халық бұларды дәріптеп мақтады. Барған сайын көптеген кісілер, еркектер де, әйелдер де Емізге сенім артып, оның қауымына қосылып жатты. Жандарынан өткенде Петердің тым болмаса көлеңкесі түсіндеп жұрт ауру адамдарды көшеге шығарып, төсеніштер мен зембілдерге жатқызып қойды. Иерусалимнің маңайындағы қалалардан да халық ағылып, науқастар мен жын қинаған кісілерін алып келді. Солардың бәрі сауығып кетті. Сол кезде бас діни қызметкер мен оның жақтастарының бәрі, яғни садукейлер тобының мүшелері, елшілерді қызғаныштан көре алмай іштері күйді. Оларды тұтқындатып, мемлекеттік түрмеге қаматты. Ал жаратқан енің бір періштесі түнде түрменің қақпаларын ашып, оларды шығарды да, ғибадатханаға барып, халыққа осы жаңа өмір жайлы ізгі хабарды түгел жариялаңдар, деді. Елшілер оның айтқанына құлақ асып, таң ата ғибадатханаға барып халыққа тәлім берді. Осы екі арада жақтастарын етіп келген бас діни қызметкер жоғарғы кеңесті, яғни Израильдің басшыларының бүкіл мәжілісін жинап алды. Содан олар елшілерді алып келуге түрмеге адамдарын жіберді. Қызметшілер оларды түрмеден таппай қайта оралды. Біз түрменің мұқият бекітілгенін, күзетшілердің қақпалардың алдында тұрған анықтадық. Бірақ ашқанда ішінен ешкімді таппадық, деп баяндады. Ғибадатхана сақшыларының бастығы және басты діни қызметкерлер мұны естігенде оның немен аяқталарын білмей аң-таң болды. Ал біреу келіп, сіздер түрмеге жапқан кісілер ғибадатханада халыққа тәлім беріп тұр, деп мәлімдеді. Сақшылардың бастығы қасындағы адамдарымен сол жерге барып, елшілерді алып келді. Бірақ зорлық болған жоқ, себебі олар тас лақтырып өлтірер деп халықтан қорықты. Келіп, жоғарғы кеңестің алдында тұрған елшілерді бас діни қызметкер тергеуге алды. Біз сендерге сол адамның атынан тәлім беруге қатаң тыйым салған жоқпыз ба? Алайда сендер ілімдеріңді бүкіл Иерусалимге таратыпсыңдар. Осылайша сол адамның қанын біздің мойнымызға артпақсыңдар, деді ол. Петр мен өзге елшілер бұлай деп жауап берді. Адамдарды емес, Құдайды көбірек тыңдау керек қой. Ата бабаларымыздың сыйынатын Құдайы, сіздер ағашқа іліп өлтірген Исаны қайта тірілтіп алды. Құдай оны көкке көтеріп, көсем және құтқарушы ретінде өзінің оң жағындағы ең құрметті орынға көтеріп жайғастырды. Осылай ол Израильдің бетін теріс жолдан қайтарып, күнәләрін кешірмек. Біз де, киелі рух та бұл оқиғаларға куәміз. Құдай осы киелі рухын өзіне бой ұсынғандарға сыйға береді. Жоғарғы кеңес осыны естігенде жүректері қарс айырылды. Олар қатты ашуланып, елшілерді өлтіретін ойлары болды. Алайда араларындағы Гамалиел есінде бір парызшыл адам орнынан тұрды. Ол бүкіл халық сыйлаған заң мұғалімі болатын. Гамалиел елшілерді біраз уақытқа ғимараттан шығаруға бұйырып, сөз сөйлей бастады. Қадірлі Израильдіктер, елдестерім, мына кісілерге не істегілерің келетінін жақсылап ойланыңыздаршы. Өздеріңіз білетіндей, Biraz жыл бұрын Теуда ел алдына шығып, өзін ұлы көсемін деп жариялап, оған 400-ге жуық адам қосылды. Бірақ ол өлтіріліп, оған ергендер шашырап, жоқ болып кетті. Одан кейін халық санағы кезінде Галилеялық Яхуда ел алдына шығып, соңынан көп халық ертіп, көтеріліске шығарды. Оның да көзі құртылып, оған ергендер қуылып, тарап кетті. Ал енді сіздерге айтатыным мынау. Бұл кісілерге тимеңіздер, босатып жіберіңіздер. Себебі егер бұл әрекет адам бастаған іс болса, ол өзінен өзі құриды. Бірақ Құдайдан болса, оны құрта алмайсыздар. Тіпті Құдайға қарсы күресетін боласыздар. Гамалилелдің сөзі қошталды. Содан олар елшілерді шақыртып, қамшылап соқтырды. Оларға бұдан былай Исаның атынан уағыз айтуға қатты тыйым салып босатып жіберді. Жоғарғы кеңестен шыққан елшілер еміз Исаның аты үшін қорлық көруге лайық деп саналғандарына қуанды. Олар күн сайын ғибадатханада және үйлерде тәлім беріп, Исаның Мәсіх екендігін уағыздауларын тоқтатқан жоқ. Мәсіхтің жолын қуушы шәкірттерінің саны өсіп келе жатқан осы күндері грекше сөйлейтін шетелдік яхудилер еврейше сөйлейтін жергіліктілермен ренжісіп қалды. Себебі күнделікті тамақпен қамтамасыз еткен кезде шетелдіктердің жесірлері ескерілмей қалып жүрген еді. Сонда 12 елші шәкірттердің бәрін жинап алып, оларға былай деді: егер біз Құдайдың сөзін уағыздау қызметіне салғырт қарап, дастарханға ойласақ, бұл дұрыс болмас. Бауырластар, сондықтан орталарыңнан абыройлы, әрі киелі рух пен даналыққа бөленген 7 ер адамды таңдап алыңдар. Оларға осы міндетті жүктемекпіз. Ал біз Құдайға сыйынып, оның сөзін уағыздап, тәлім беру қызметімізді жалғастыра берейік. Бұл ұсыныс бүкіл қауымнан қолдау тапты. Олар Құдайға жан тәнімен сенетін, оның киелі рухына бөленген Степан есімді кісіні, сонымен қатар Филипп, Прохор, Наханор, Тимон, Пәрмен және Нұқоланы таңдап алды. Нұқола Антақиядан келген яхуди дініне кірген жат ұлттық болатын. Оларды елшілердің алдын алып келді де, Құдайға сыйынып, үстеріне қолдарын қойып баталарын берді. Осылай Құдайдың сөзі кеңінен тарап, Иерусалимде Мәсіхтің жолын қуушы шәкірттерінің саны көбейе берді. Діни қызметкерлердің үлкен бір тобы да Мәсіхке мойын сынып, сене бастады. Құдайдың рақымы мен құдіретіне кенелген Степан халық арасында ұлы кереметтер жасап жүрді. Алайда құлдықтан босатылғандардың мәжілісханасының кейбір мүшелері Күрене, Ескендірия, Кілікия және Азия өлкелерінен келген яхудилермен бірігіп алып, Степанға қарсы шығып айтса бастады. Бірақ олар оның даналығына қарсы еш нәрсе істей алмады. Себебі Степан киелі рухқа сүйеніп сөйлейтін. Сонда олар кейбір адамдарды жасырын көндіріп, оған былай деп жала жапқызды: біз оның Мұса пайғамбарға және Құдайдың өзіне тіл тигізіп, қорлық сөз айтқанын естідік. Осылай олар халықты, басшыларды және дін мұғалімдерін еліртіп қойып, Степанға тап берді. Оны ұстап алып, жоғарғы кеңестің алдына айдап апарды. Сол жерде жалған куәгерлерді алға шығарды. Олар Степанға айып тағып былай деді: мына кісі үнемі осы киелі мен Таурат заңына тіл тигізіп жүр. Біз оның былай деген естідік: Назареттік Иса осы орынды жойып, Мұса тапсырған дәстүрлерді өзгертеді. Жоғарғы кеңесте отырғандардың бәрі Степанға көз тігіп қарап отырғанда, оның бет жүзінің періштенікіне ұқсас екенін көрді. Сонда бас діни қызметкер Степанға: осы айтылғанды рас па? Деген сұрақ қойды. Ол былай деп жауап берді: қадірлі ағайындар мен ақсақалдар, сөзіме құлақ түріңіздер. Арғатамыз Ибраһим Харан жеріне әлі орын теппей тұрып, Mesopotamya өлкесінде жүрген кезінде, оған салтанатты ұлылыққа бөлінген Құдай аян беріп, сен еліңді, туған туысқандарыңды тастап, мен өзіңе көрсететін елге көш деген. Сонда Ибраһим пайғамбар халдейлер елін тастап, Харанды мекен деді. Әкесі өлгеннен кейін, Құдай оны сол жақтан сіздер қазір тұрып жатқан осы жерге көшірді. Дегенмен, Құдай оған бұл елде мұра бермеген, тіпті бір сүйем жерде бермеген. Алайда ол, осы жерді мен өзіңе және ұрпақтарыңа сыйлаймын деп уәде берген еді. Ал сол кезде Ибраһимның баласы жоқ болатын. Құдай мына тәрізді сөздер айтты. Сенің ұрпақтарың бөтен елде жат жұрттық келімсектер ретінде тұратын болады. Олар 400 жыл бойы құлдықта болып жәбірленеді. Бірақ оларды құл еткен халықты мен жазалаймын. Бұдан кейін сенің ұрпақтарың сол елден көшіп шығады. Және олар маған осы жерде ғибадат ететін болады. Сол кезде Құдай Ибраһиммен қасиетті келісім жасап, сүндеттеу рәсімін соның белгісі қылды. Сондықтан Ибраһим ұлы Ысқақ туғаннан кейін 8-ші күні оны сүндеттеді. Ысқақтан Жақып туып, Жақып біздің халқымыздың 12 рубасының әкесі болды. Ал солар қызғаныштан туған бауырлары Жүсіпті Мысырға сатып жібереді. Бірақ Құдай жар болып, оны басына түскен қиыншылықтың бәрінен құтқарады. Ол Жүсіпке даналық сыйлап, Мысырдың патшасы Перғауның ықыласына бөлейді. Перғауын оны Мысырға және өзінің бүкіл сарайына әміршетіп қояды. Бір кезде бүкіл Мысыр мен Қанақан елдері ашаршылыққа ұшырап, қатты қиыншылық көріп, ата-бабаларымыз азық-түліксіз қалады. Мысырдан астық табуға болады деген дестеген Жақып ұлдарын сол жаққа жібереді. Бұл олардың алғашқы сапары болатын. Олар екінші рет сапарлап барғанда Жүсіп бауырларына өзінің кім екенін ашады. Осылайша Перғауын оның шыққан тегін біліп алады. Жүсіп әкесі Жақыппен барлық қандас туысқандарын жалпы саны 75 жанды өзінің қасына көшіп келуге шақырады. Содан Жақып Мысырға көшіп барады. Ол да, оның ұлдары да сол елде қайтыс болып, Сихем деген жерге апарылып, қабірге қойылады. Қабірді Ибраһим Сихемдегі Хамордың балаларынан күміс ақшаға сатып алған болатын. Құдайдың Ибраһимға берген уәдесінің орындалатын мерзімі жақындаған сайын, Мысырдағы ұрпақтары өсіп, көбейе береді. Бұл жағдай Жүсіп туралы білмейтін бір бөтен патша Мысырға билік қылғанға дейін созылады. Сол патша халқымызға зымиян болып, аталарымызға қысымшылық көрсетеді. Ол соларды тіпті жаңа туған нәрестелерін тірі қалмаулары үшін жалғыз тастап кетуге мәжбүрлейді. Осы кезде Мұса пайғамбар дүниеге келеді. Құдайдың көз алдында ерекше бала болған ол, 3 ай бойы ата-анасының үйінде өседі. Бұлар оны амалсыздан тастап кеткенде Перғауынның қызы бауырына басып, сәбиді туған баласындай тәрбиелейді. Осылай, Мұса мысырлықтардың бүкіл даналығын оқып үйреніп, сөзімен ісінің арқасында ықпалды адам болады. Мұса 40 жасқа келгенде, оның жүрегінде Исраилдық ұлттастарыма барып, жағдайларын көрсем деген ниет туындады. Ол соларға барғанда, біреуіне бір мысырлықтың қол жұмсап жатқанын байқайды. Мұса ұлттасына болысып, әділетсіздіктің есесін қайтарып, мысырлық жігітті өлтіреді. Мұса Құдайдың менің қолым арқылы өздеріне азаттық алып беретінін ұлтта сағайындарым түсінер деп ойлайды. Бірақ олар мұны түсінген жоқ. Келесі күні 2 Исраилдіктің төбелесіп жатқанын көргенде, Мұса оларды татуластырғысы келіп, жігіттер, сендер бауырлассыңдар ғой, қойыңдар, бір-біріңді неге жәбірлейсіңдер дейді. Бірақ елдесін жәбірлеуші жігіт Мұсаны итеріп жіберіп, кім сені бізге басшы әрі төріш етті тағайындады. Сен немене, кешегі мысырлықты өлтіргендей, мені де өлтірмексің бе дейді. Мұса бұл сөзден шошып, қашып кетеді. Мадиян елінде жат жұрттық келімсек ретінде тұрып, 2 балаға әке болады. 40 жылдан кейін Синай тауының маңындағы айдалада жүргенде, Мұсаға жанып жатқан бір тікенді бұтаның жалынынан періште аян береді. Мұны байқаған Мұса көрініске қатты таңғалады. Анықтап қарауға жақындағанда, ол жаратқан иенің «Мен ата-бабаларың Ибраһим, Ысқақ және Жақыптың құдайымын» деген даусын естиді. Бұдан қорқып, дірілдеп кеткен Мұсаның қарауға дәті бармайды. Сонда еміз оған бұлай дейді. «Аяқ киіміңді шеш, сен тұрған осы жер киелі. Мен халқымның Мысырда шеккен жәбіріне назар аударып, күңіренген аңқылына құлақ салып келемін. Сондықтан мен оларды азат ету үшін көктен түстім. Кәне жүр. Мен сені Мысырға жіберемін. Кім сені бізге басшы, әрі төреш етіп тағайындат» деп бауырластары бастартқан кісі осы Мұса еді. Бірақ тікенді бұтада аян берген періштер қылы, Құдайдың өзі оны басшы және құтқарушы ретінде жіберді ғой. Осы Мұса бауырластарын бастап алып шығып, Мысырда және Қызыл теңізде, одан кейін 40 жыл бойы айдалада көшіп қонып жүргенде, жаратқан енің құдіретін көрсететін кереметтер жасады. Кейін Исраилдың үрім бұтағына, Құдай сендерге мен сияқты бір пайғамбарды бауырларыңның арасынан шығарат деген кісі де осы Мұса еді. Синай тауының басында өзіне сөйлеген періштенің сөздерін ата-бабаларымызға айдаладағы жиналыста жеткізген кісі де осы Мұса болатын. Сол жерде ол шынайы өмірге жөн сілтейтін сөздерді бізге тапсыру үшін қабылдап алған еді. Бірақ ата-бабаларымыз Мұсаны тыңдағылар келмей кеудесінен итерді. Жүректерінің қалауы қайтадан Мысырға ауды. Олар Хароннан, бізге алдымызда жүріп отыратын тәңір мүсіндерін жасап беріңіз. Өйткені бізді Мысыр жерінен бастап алып шыққан ана Мұсаға не болғанын білмейміз деп талап етті. Олар сол күндері жас бұқаның мүсінін жасап, соған арнап құрбандық шалып, өз қолдарынан шыққан осы тәңірге қатты қуанып, көңілдерін көтерді. Ал Құдай халықтан сырт айналып кетті де, оларды аспан денелеріне құлшылық етуге қалдырды. Осы туралы пайғамбарлар жазбаларында былай деп жазылған: «Уа, Исраилдың үрім бұтағы, сендер 40 жыл бойы айдаланып кезіп жүрген ежелгі уақыттарыңда құрбандыққа мал шалып, басқа да сый тартулар ұсынғанда соларыңды маған бағыштадыңдар ма? Жоқ, сендер жалған тәңір, Молоқтың мүсіні орналасқан шатырды және тәңір сымақтарың Ремфан жұлдызының бейнесін бірге алып жүрдіңдер. Бұларды құлшылық етіп табынуларың үшін өздерің жасап алған едіңдер. Сондықтан мен сендерді жер аударып жіберемін, тіпті Бабылдан дәрі. Айдалада жүрген кезінде ата-бабаларымызда Құдай олармен жасаған келісімнің куәліктері сақталған шатыр бар болатын. Сол киелі шатыр Құдайдың берген әмірімен тура Мұса көрген үлгіге сай жасалған еді. Кейін Құдай Қанақандағы халықтарды қуып жіберді. Ата-бабаларымыз Ешуаның жетекшілігімен солардың жерін иемденіп алған кезде киелі шатырды осы елге келді. Шатыр Дәуіт пайғамбардың заманына дейін сонда тұрды. Дәуіт Құдайдың ризашылығына ие болды. Ол Жақыптың сыйынған Құдайның жер бетінде мекендейтін киелі үйін салмақшы еді. Сол үшін Құдайдан рұқсат сұрады. Бірақ киелі үйді салған Дәуіт емес, оның ұлы Сүлеймен болды. Алайда Құдай тағала адам салған үйлерде тұрмайды. Ишая пайғамбар оның былай деп айтқанын жазып қалдырды: «Көк менің тағым, ал жер табан тіренішім секілді. Сонда сендер маған қандай үй салып бермексіңдер дейді жаратқан ие. Яки тынығып демалатын орным қай жер болмақ? Осы әлем түгел менің қолымнан шықты емес пе?» Ей қасарысқандар, Құдайға шын жүректен бағынбай, оның сөзіне құлақ салмайтын сіздер болып тұрсыздар. Ата бабаларыңызға ұқсап, киелі рухқа әлі де қарсы шығып келе жатырсыздар. Ата бабаларыңыз пайғамбарлардың қайсысын қудаламап еді? Олар Құдайдың әділ қызметшісінің келуін алдын ала жариялаған хабаршыларын өлтірді. Сіздер енді соның өзін ұстап берген сатқын, өлтірген қанішер болдыңыздар. Періштелердің қызмет арқылы Таурат заңын қабылдағанмен оны ұстанбай келесіздер. Жоғарғы кеңес мүшелері мұны естігенде жүректері қарс айырылды. Олар қатты ашуланып Степанға тістерін қайрады. Ал киелі рухқа кенелген Степан көпке қадала қарап, Құдайдың нұрлы салтанатын және Исаның оның оң жағында тұрғанын көрді. Содан ол: «Міне ғажап, көктің ашылғанын және көктен келіп сонда қайта оралған билеушінің Құдайдың оң жағындағы құрметті орнында тұрғанын көріп тұрмын» деп дауыстап жіберді. Ал олар құлақтарын жауып алып, қатты шу шығарып, бәрі бірден Степанға бас салды. Оны қаладан қуып шығарып, тас лақтыра бастады. Куәгерлер шапандарын шешіп, Саул есімді жас жігіттің алдына жинап қойды. Олар тас лақтырып ұрып жатқанда Степан: «Уа, ием Иса, рухымды өзіңе ала көр» деп сыйынды. Тізерлеп отыра қалған ол қатты дауыста: «Ем, олардың бұл күнәсін мойындарына арта көрме» деді. Осыларды айтысымен ол жан